Астананың мектеп оқушылары кәсіпкерліктің қыр-сырын меңгерді. Бұл Назарбаев зияткерлік мектебі қолға алған жоба. Курсқа 14 пен 18 жас аралығындағы 30 оқушы қатысты. Үш ай бойы жоғары сынып оқушылары бизнес идеялары ұсынып, оны жүзеге асырудың тәсілін үйренді. Іскер азаматтар да қалыс қалған жоқ. Олар болашақ кәсіпкерлерге дәріс оқып, тәжірибелерімен бөлісті. Ұстаздардың айтқандарын қағып алған оқушылар веб-сайт жасап, мобильді қосымша әзірледі. Сауда, туризм тіпті жасыл экономика саласында бірегей жобаларын ұсынды. Ұйымдастырушылардың айтуынша, үздік өнертабыс қала мектептерінде жүзеге асырылады. Біз жаңа веб-сайт құрдық. Бұл веб-сайттың негізгі тәсілі бұл басқа стартаптарға көмек беру. Мысалға, егер сіздің қалаңызда осындай іс-шаралар өте бермесе, бірақ сіз топ құрғыңыз келсе, онда сіз біздің веб-сайт арқылы өз несие алатыныңызды толтырып, өз топыңызды құра аласыз. Сондықтан жалпы бұл іс-шара маған сол стартаптың не екенін түсіндірді, онымен қалай жұмыс істеу керегін түсіндірді, және топтық жұмысты жалпы білімді ұлғайтты деп айта аламын.